в медресе для подготовки хафизов имени от Туркестани был совершен хатм-коран, сауаб которого был посвящен всем сынам казахской степи, которые пали, сражаясь за независимость нашей Родины. Пусть Аллах вознаградит сынов казахской земли раем и укрепит нашу независимость, и благословит всех, кто трудится на пути процветания нашей страны. ля Илла, иллалла мұхаммадул Расулулла» деп өткен барша момын мұсылмандардың рухына бақыштадық. және де осы біздің еліміздің тәуелсіздігі үшін құрбан болған барша ата бабаларымыздың марқұм болған аруақтардың рухына бақыштадық. Аллат алла тала баршасының рухын шат жатқан жерін жәннат етсін осы тәуелсіз еліне халқымызға елімізге ауызбіршілік ынтымақ беріп тәуелсіздігімізді алла тағала баян етсін жаратушы жаббар еміз ел басымызға амандық беріп тәуелсіздігімізді мәңгі етсін алла баршамыздың тілегімізді қабыл после чего мы отправились на кладбище где на братской могиле покоятся батыры сражавшиеся на пути независимости казахского ханства и посвятили им молитву